Сәлем, достар! Бүгін Дана Олсыздың Барбидің мектебі түсіреді. Так. Қайтандағы қыз. Атын да ұмытып қалдым. Сәлеметсіз бе? Кешіріңіз, что мен кешігіп қалдым. Ештеңе. Енді арғы жолы кешікпей. Міне, саған мен тақта дайындап қойдым. Оп. Отырдым ба? Міне, оқымнасың. Сосын жаз. Дұрыс, әдемі қылып жаз. Жүре ма? Бүлдірсең, мен саған ұрсам. А то мен саған ұрыспадым. Не келген үшін. Мен кеттім, қараймын. А, Б, С, Ф, G, H, О. Молодец. Ага. Енді жасап. Чук, чук, чук. Қазір қараймын. Аха, дұрыс. Дана, қара. Я. Енді тақтаны алып, кішкене істейік. Ой. Давай, мен сені көтеріп тұрайын. Иә? Қарап отыр, қарап тұрасың. А мен отырамын. Мынау қандай екен? Айт. Мынау қандай сан? Ә, М, Э, М, Ә, Ә демес. Бір, бір, екі, екі, үш, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Ой. 10-ға шейін сана, санап үйрен. Мен саған бүгін оценка қоймай, оценка қазақша не дейді? Баға бүгін қоймаймын. Сен ертең дайындалып кел, мен саған 5 қоямын. Или екі, или төрт, или үш, білмеймін. Көреміз. Аха. Сау болыңыз. Сосын үйіне кетті. Сосын ұйықтады. Апай ұйықтады. Келеді. Қайда апай екен? Осы далада күтіп тұрам ба? Тексерейік. Ой, анда қыз, может, күтіп тұр мені. Кешірші, мен кеш қалғанымды. Ештеңе етпейді, апай. Апай, кешігіп қалдың ба? Иә. Ұят. Апайлар да все равно кешігеді. Апай. А не үшін сіз кешігіп қалдыңыз? Мен бағана келіп, сосын ұйықтап қалдым ғой. Тамақ ішейін деп. Бағана мен осы жаққа келіп, есікті ашып қойғанмын. Сосын сосын мен жауып қойғанмын, сосын сен келмей екенсің, сосын мен ұйықтауға, тамақ ішіп ұйықтадым. А, кешіріңізші, мен де кешігіп қалған үшін. Ештеңе етпейді. А то бүгін оқу сабағы болған, дайындалып келдің бе? Иә. А, Б, С демей, H, H деп оқы. Аха. Сандарды да, есепті де білмейсің, иә? Сандарды мен жаттап келдім. Бүгін оқу болмайды, жазу да, бүгін тек қана есеп пен сандар болады. Есеп или сан, или бүгін сан мен логика, есеп болады. Логиканың есебі. Тек қана екеу болады. Давай, отыра қой. Отырма енді. Тұрасың ба, партаға отырасың ба? Вообще, в общем, отырып, өтірік парта, парта, стол болады өтірік. Отырдым партаға. Молодец. Партаның үстіне не үшін отырасың, а? Өзіңіз айттыңыз ғой. Так, өтірік болады онда. Өтірік онда болады. Так. Приступаем. Көке, приступаем да не дейді қаны? Сабаққа дайындаламыз деген ме? Иә. А, приступаем дегенді. Дайындаламыз? Иә. Бастаймыз деген ба? Аха. Бастаймыз. Бастаймыз. Дайындаламыз және бастаймыз. Мхм. Апай отырып алған ба, не? Ну, не білмеймін ғой қайда отырады. Мынау не екен? Сыра. Ну, потому что отыратын жер жоқ қой апайға. Мынау қандай әріп? Қандай сан ғой олар? Ой, а, жоқ, мен мынаны айттым. А, С. Мен білемін. С, А, өтірік оқи берсін. Все равно. Жоқ, сенің көрермендерің көріп отыр ғой. Жарайды. Дұрыстап қайталамыз. Сабақ бастаймыз. Сабақты бастаймыз, дайындаламыз. Мынау бір, мынау екі, мынау үш, мынау төрт. Төрт, төрт, төрт жоқ қой мында, көке. Төрт дей салайық өтірік. Иә? Иә? Или можно қарындашпен нарисовать. Төрт. Апай. Менде отыратын жер. Партаға отырасың. Үй, мен бүлдірейін, мен өзім басқа балалардың партасына барсатым келмейді. Аяқ киімін шеш. Қараңдар, аяқ, аяғы шешіледі. Не, туфли бар. Не, қараңыз. Аяғын шешіп отыр. Жарайды. Партаға ма? Иә. Мен саған қайдан аламын нені? Стулды. Орындықты. Ақшам жоқ. Сен ата-аналарың бесплатно қой. А вообще менде ақша да жоқ. Ну, мектеп бесплатный. Бесплатный болмаса, ақша болушы еді. Еще менің подружкамда кім? Қыз, үш қыз, өзі қыз, и тағы да қыз, кішкентай қызы. Ну, қыз кішкентай, Челси, ол 5 жасар, и үлкен қызы анасы сақты. И тағы да үлкен анасы сақты. Сосын кішкентай бөпегі. Бірақ олар рұқсат етпейді, олар уже мені ұмытқан. Мен, ну, білмеймін, сабақта не істеуге болмайды. Артық сөйлеуге болмайды. Өзім де артық сөйлеп кеттім. Йога. Ой, то есть, мынау қандай? Ана, вот йога. Астана. Тәубеші. Қандай Астана? Вот йога. Жоқ, екінші Астана. Көке, Қазақстан ба біздің қаламыз? Не класстасыз? А, Қазақстан мемлекеті, Екібастұз қаласы. Мынау жер, мынау не ол? Глобус. А мынау қандай жер? Глобус әлемді көрсетіп қойған ғой. Еуропа, Америка, Еуропа, Америка. Мынау материктер. Материктер деген не ол? Материктер — біз өмір сүретін Еуропа, Америка. Көке, Астана ма біздің қаламыз? Біздің қаламыз Екібастұз. Ай! Я как всегда забываю. Вау, қандай күшті шаш. Қазақстан, иә? Ну, мынау қандай? Қазақстан. Дұрыс. Кітаптарыңды ал, сосын отыр партаға. Алдым. Отыр енді. Так. Сумканы салсам, нелерін. Ханчик салдым ғой. А, мынау Қазақстан ба, Астана ма? Ой, Сауаны. Ай. Кетіп қалдың ба? Астана ма? Мынау ше? Астана. Анау ше? Америка. I don't know. Я, Америка, дұрыс. Көке, өтірік нелер істеп қойса болады ғой? Өтірік істеп придумай, придумать ету керек қой. Қазақстан, Астана деп. А то ол жақта жазылып тұрған жоқ. Дұрыс па? Қазір мен саған бір нені алып тастаймын. Қазақстан ба, Астана ма? Или Американы ма? Қарама. Нені алып тастадым? Ештеңені алып тастамадым. Внимательно, внимательно қарай айтады. Қазақша. Тиянақты. Тиянақты емес. Внимательно деген қалай болады? Назар сал. А. Назар сал и нені алып тастағанды қара. А. Мұқият қара и сосын айт қайсысын алып тастағанын. Мен көріп тұрған жоқпын. Американы алып тастадым. Көзім көрмей ма, немене? Үй, мұғалім ұрса ма не солай? Я? Сенің мұғалім сөйтіп ұрса ма саған? Я? Иә? Я, ондай қатты емес, кішкене. Иә? Я. Ұрсады ғой маған. Шахматтағы мұғалім ұрса ма? Жоқ, мұғалім емес қой. Мұғалім ағай ғой енді. Я, Ұрса ма? жоқ. Потому что ол жақта біз көп баламен. Ну, кім дұрыс ойнады? Үлкендерге. Дұрыс ойнамағандар ұрса. Иә. Скоро Барби шахмат ойнаса, сондай түсіреміз. Барби ойыншық осындай стол сақты шахмат ойнайды ғой Барби кішкентай нелермен. Скоро сондай түсіреміз, если болса магазиндерде, иә? Иә. Бүгін саған баға тоже қоймаймын, дұрыс дайындалып келмепсің. Ах, апай, сіз айтпадыңыз ғой, нені Қазақстандарды айтып кел деген. Айттым ғой. Түсінбейсің ештеңені. Өскенде түсінесің мен сияқты. Ай, бар ғой, аяқ киімімді. О, садик болады өтірік сосын. Ертең садик болады. Сау болыңыздар, сау болыңыздар. Лайк басуды ұмытпаңыздар.